80-ге жақсы келуіңді қайдам, 90-ға келген ағам бар, соған бар депті ғой. Ұзақ өмір сүрді, содан сұра депті. Сол 90-дағы шалға кетті, қараса тың кісі екен. Ой, қонақ келді, қонақ келді. Ой, ата, қонақ емес, бізге 90-ға қалай келу керек, соны айтшы десе. Ей, оны айтам ғой. Ей, кемпір, анау чатырдың үстінде бір қауым бар еді. Әкел сол қауымды, қонақ келді деп. Сен 90-ға келген шалдың кемпірі, 84 тастаған кемпір ғой енді олар. Сен жайлап, апам балпаң басып, чатырдың үстіне қауымды алып түсті. Сөйтсе алып түссе, бетеп қарап тұрып, әй, бұл емес, маған күн түспеген ғой, ана күн жақтағысын алып кел деп тағы жіберді. Кемпір үндемей барып, екіншісін алып келсе, ол емес, үшіншісі анау күн жағында қайтып кетті. Мынау енді дұрыс деп сойып, қонаққа жегізіп, өзі жеп, сөйтіп бәрі жеп болғаннан кейін баласы қайта сұрап, бұл қалай жеттіңіз енді десе, осымен жеттім депті ғой. Қалай десе, анау менің кемпірім депті, 3 рет жұмсадым, көрдің ба депті. Бұл қыңқ демей, шалымның айтқанын жасап жатырмын деп, үндемей барып алып келді депті. Ол мәз депті. Шалымның айтқан жасадым. Мен сенің алдыңда кемпірім қыңқ демей, менің қауынды алып келгеніне, мен қандай мәз болып отырмын депті. Көңілім тоқ депті. Өзі білесің ба, үйде қауын біреу ақ депті. Сол бір қауынды апарып әкеледі. Бұл ең піскен қауынды жеп отырмын деп, сен қалай мәзсің депті. Машалла. Сөйтсе, кәрілікке көңілді аулайтын нәрсе, мына түсіністік екен ғой. Жағаласы беттен алып түсіністік ау десе, жегенің женім, ішкенің ірің болады дейді қазақ. Кәріліктің емі көңілдің тыныштығы ғой өзі. Көңілің тыныш болса, қалған нәрсенің бәрі тыныш болады. Сондықтан осы көңілдеріңіз тыныш болсын. Өз кәріліктің емі сол. Бәрі өзімен өзі дау естімей, шу естімей, өз қотырларын қазақ айтпақшы, өз қасыса, ақша бермей-ақ қойсын. Әйтеуір аман есен, дауын жаман естімесең, рахат өмір сол. Қазір балалар сұрайды менің, әке-шешеме не жақсылық қыламын? Жаманшылығыңды естіртпеші дейді. Жаман атыңды естіртпе. Сенің істеген жақсылығың сол болсын. Өзің жақсылық істеп, артынан сығып алсаң не керек оған? Сондықтан Алла жақсылығын берсін, сабыр берсін, қабыл болсын еттеріңіз. Амин. Алла разы болсын.